Бүгін Экспо қалашығында Сингапур елінің ұлттық күні өтті. Террариум стилінде жасалған павильонда келушілер назарын аудартар дүние көп. Индира Жылқайдарова көз жеткізді. Сингапур жемқорлықты түбірмен жойған. Қаталы заң, қатаң тәртіп орнаған оңтүстік шығыс Азия елінде орналасқан қала мемлекет. Үлкен идеяларға толы шағын қала деп аталатын Сингапур павильоны алты аймақтан тұрады. Оны Сингапурдың атақты сәулетшісі Рэнди Чен жасаған. Кіреберісте тропикалық орманға тап болғандай сезімде боласыз. Бірінші бөлімде сіздер Сингапур жайлы жалпы ақпарат алуларыңызға болады. Екінші бөлімде бізде Сингапурдың технологиялы жайлы 5 минуттық видео дайындалған. Үшінші бөлімде бізде Сингапурдың үлкен 10 идеялары көрсетілген. Төртінші бөлімде бізде интерактивті үстел бар. Бесінші бөлімде біздің зертханамыз орналасқан. Бұл зертханада сіздер өздерің тұрақты болашаққа деген арналған өздеріңіздің тілектеріңізді жазып, тұрақты өсімдік дәнін егіп кетсеңіздер болады. Сингапур шағын ғана ел, басты байлығымыз адами ресурс дейді өздері. Қазақстан үшін Азия жолбарысы атанып кеткен Сингапурда аңдаусызда көшеге тасталған күл қоқыс әр қиқым үшін $1000 айыппұл салынады. Сол қоқыстың өзін шашау шығармай өңдеп, одан қуат өндіріп отырған мемлекет. Бар энергия көзінің 3%-ын тұрмыстық қалдықтарды өңдеу арқылы алады екен. Бір жылда 7-8 миллион тонна қоқыс өртеліп, қайта өңделеді. Ал жел энергетикасын біз көп пайдаланбаймыз. Біз баламалы энергияны өндіру жолдарын ғана емес, қуатты үнемдеу, өзіндік құнын азайту амалдарында қарастырып отырмыз. Көптеген Азия елдері секілді Сингапур да күн энергиясына басымдық берген. Павильонда түрлі тың технология, инновациялар ұсынылған. Мысалы, қуатты өте аз тұтынатын үйлер, биік ғимараттардың шатырына орнатылған жылы жайлар, су қоймаларында қолданатын жүзетін күн батареяларына дейін осында. Алтыншы аймақта адамдар тынығып, кітап оқып дамылдайтын арнайы баспалдақтар орнатылыпты. Индира Жылқайдарова, Санжар Жартиев, қорытынды жаңалықтар.